қайырлы күн қадірменді теледидар көрермендері жетсу телеарнасында әдеттегідей дәрігер кеңесі хабары біз сіздермен тікелей эфирдеміз бүгінгі біздің студиямыздың қонағымен жақынырақ таныстырып өтейін қоғамдық денсаулық сақтау институтының атқарушы директоры қуандықова асима Сапарбек қызы. Асима Сапарбек қызы, қош келдіңіз бүгінгі біздің студиямызға Ө, біз өзіңізбен біраз жыл болды жұмыс жасапватырмыз бір бірімізді жақсы танимыз дегендей жалпы сіздер өзі алматы облысында сіздердің мынау қоғамдық денсаулық сақтау институты деп аталғаныменен мекеменің аты өзгергенмен де сіздердің атқарып жатқан қызметтеріңіз халыққа белгілі алматы облысында салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының жұмысы әрине халықты сіздер салауатты өмір салтын ұстануға шақырасыздар солардың сол бойынша жұмыстер, жұмыстар атқарып жатырсыздар енді ә, біздің көрермендерімізге кішкене жақынырақ таныс болу үшін қысқаша ә, біздің алматы облысында бұл орталық ә, қашаннан бер жұмыс жасапватыр және ә, алғашқы мен салыстырғанда қазіргі уақытта қандай деңгейдесіздер өздеріңіз қызметтеріңіз жайлы қысқаша айтып өтсеңіз рахмет сәлеметсіз бе роза ханым сәлеметсіз бе құрметті көрермендер Ә, біздің орталықтың жалпы тарихына кішігірім көз жүгіртетін болсақ ә, жалпы осы республикамызда Салават Төмір салтын қалыптастыру қызметі 1997 жылы үкімет қауысымен ашылған болатын оның негізі мақсаты халықтың ә, денсаулығын сақтау мен нығайту сұрақтары бойынша жаңағы халықтың хабардарлығын арттыру және негізгі ә, осы иә арттыру ә, және де осы жалпы сауатты өмір салтын насихаттаудың негізгі ә, құралы ретінде ә, анықталды осы орталық ә, қызмет ә, жалпы қызмет құрылымына ұлттық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы болды құрылымында облыстық және аудандық деңгейлерде ә, жаңағы салауатты өмір салтын қалыптастыру қызметінің орталықтары ашылды енді ә, жалпы бұл орталықта 2016 ә, 2016 жылға дейін бір жарым мыңнан астам ә, жағы озық технологияларды меңгерген ә, жаңағы ә, дамыған елдердің тәжірибесін игерген бір жарым мыңнан астам ә, қызметкерлер жұмыс жасады мамандар иә мамандар, ә, мамандар жұмыс жасады соның ішінде ә, медицина қызметкерлері дәрігерлер Валиологтар, психологтар өз қызметін атқарып халық арасында осы үйренген жаңа жақсы технологияларды еңгізді. және жалпы осы салауатты өмір салтын қалыптастыру қызметінің жұмысы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының және юнисеф балалар қорының жағы, қормен қормен жоғары деңгейде деп атап көрсетілді енді 2016 жылдан бері Жағы.. Жекеме.. жекешелен мемлекеттік мекемелерді жекешелендірудің екінші толын сіздер да... дейін менің есімде бар сіздер он алтыншы жылға дейін мына әр сала әр облыста мына облыстық әкімшілікке облыстық денсаулық сақтау саласына қарады ғой дұрыс менің есімде бар мысалы бұл мемлекеттік ұйым болды мемлекеттік жаңағы сіздер денсаулық сақтау басқармасының жаңағы жұмыс бас жасадыңыздар сіздер соларға қарадыңыздар солар сіздерге бақылау жасап отырды енді одан кейін заманның заман нарыққа байланысты жекешелендіру басталып кетті да, қазір жекеменшіктесіздер ә. Қазір қалай екі мың он алтыншы жылдан бері ө, барлық республика деңгейінде барлық орталықтар жекешелендірді және де мұнда айта кететінім ең бастысы қазіргі күнде сол бұрынғы мамандар осы орталықтарды еленіп, еленгенде ііі бәрінің бір мақсаты ол салауатты өмір салтын қалыптастыру қызметінің сол жаңағы дәрежелі мамандарын сақтап қалу ыыы жаңағы өзінің қолданып жүрген тәжірибесін ары қарай тоқтатпай деятельность дейміз ғой тоқтатпау үшін жалғастыру үшін біз өз тарапымыздан әр өңірде өзінше енді өздігінше әр өңірде қаржы тауып инвесторлар тауып осы ұйымдардың ұжымдар өздері жеке сатып алып жеке меншікке енді осылай ауысты бізде бірақ сіздерде кадр мәселесі қазір қалай қысқартылған жоқ па қысқартуға әре жоқ па әрине қысқартылды өйткені оптимизация деген бір сөз бар енді айт жаңа айтып кеткендей мың жарымнан бүгінгі күні мың жарым адамнан қызметкерден бүгінгі күні 500 маман республика бойынша қалды соның ішінде біздің алматы облысында сол екі жылға дейін жүзден аса мамандар болса енді қазіргі кезде бізде 35-ке жуық мамандар ғана қалды енді ол өзіңді жаңа айтып кеткен Ал енді оған бәрібір дегенмен де қанша қысқарса да сол жауапкершілік сол қызмет қапатқан істеріңіздің ә, сол қомақтылығы бәрі сол күйінде қалды бәрі сол күйінде қалды тек қана қалып қойған жоқ одан да ә, көбейді өсті ә, енді жалпы ә, мысалы ә, одан кейін ә, енді біздің жұмысымыздың нәтижелесі туралы айтатын болсақ адамдарда мысалы салауатты өмір салты деп біз ә, біраз ұрандатып жұмыс жасадық алғашқы yeah, yeah. жылдары ә, кейбір адамдар түсінген жоқ салауатты өмір салтының өзі не екенін де білмейтін mm -hmm. адамдар да болды ғой мысалы әсіресе жастарды бұған шақыру өте қиын болды дегенмен де сол кезден бастап тоқсан жетінші жылы дедіңіз ғой жаңа yeah. Ашла қазіргі уақытта адамдардың көзқарасы ынтасы өзгерді ма мысалы әрине Ә, дұрыс айтасыз бастапқы кезде ө, ө, кей кейбір кезде салауатты өмір салты деген газет деп ойлап жүрді адамдар әртүрлі өздерінше ыы жаңағы ол иә жорамалдап, жорамалдап жүрді енді бүгінгі күні біз адамдардың салауатты өмір салтын қалыптастыру дегеніміз. не дегенде әсіресе жастар арасында осындай біз бүгінгі күні байланыста боламыз ғой жұмыс ө, тікелей халықпен жүргізгендіктен өз жаңағы сұрақ қойған кезде көбісі өте көп басым бөлігі салауатты өмір салып не екенін біледі ол дұрыс тамақтану екен, ол дене белсенділігімен ә, ә, дене белсенділігін дамыту қажеттігі ол мінез құлық қауіп қатер факторларын ә, алдын алу керектігі соның ішінде темекі шегушілік алкогольді қауіпті мөлшерде тұтыну сияқты одан кейін семіздік пен ә, жаңағы ә, артық дене салмағының алдын алу қажеттігі профилактикалық жұмыстар иә yeah, осы ә, ә, жаңа жа, айтып жа, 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 кеткендей салауатты өмір не дегенде осыны біледі яғни ә, тұрғындардың әсіресе мына ә, өсіп келе жатқан жастардың ол ә, жаңағ сана сезімінде бар ә, және де осындай ә, біздің жұмысымыздың нәтижесі ретінде ә, дәлел келтіретін болсақ ол 1998 тоғыз жүз тоқсан сегіз бен екі мың он алтыншы жылы аралығындағы өткізілген ә, жаңағы ұлттық зерттеулер өтті жалпы қазақстан республикасы халқы халқының өмір салтының өзгеруіне байланысты осы ә, жаңағы зерттеулер бойынша ә, темек шегушіліктің таралуы 98 жылы, қазір айтам, ә, 98 жылы 28 пайызды қораса, 2016 жылы 18 пайызға дейін түскен, яғни 10 пайызға түскен сол сияқты алкогольдің таралуы халық арасында елу бес пайыздан жиырма төрт пайызға төмендеген ал дене белсенділігінің таралуы 15 бес пайыздан отыз тоғыз пайызға дейін жоғарылаған яғни бұл жұмыстың нәтижесі тек қана салауатты өмір салтын қалыптастыру қыме қызметі, қызметі жұмысының нәтижесі емес ол барлық ведомствоаралық мекемелердің бірлесіп атқарған жұмысының нәтижесі өйткені қазір енді сіздің сөзіңізді өлейін, жасыратын жоқ қазір мысалы алаңдар мынау жаттығу алаңдар көбейді оған әкімшілік тараптарынан да ұйымдардың да көп атсалысып жатыр мысалы кез келген қазір ә, аулаға барсаңыз көп қабат үйлердің алдында мысалы ә, волейбол ойнайтын немесе футбол тебетін жастардың мысалы денсаулыққа ә, нығайтуға шақырған салауатты өмір салтын шақырған жағы ә, алаңдар бар Ө, ә, жаңағы орындар бар стадиондар жұмыс істеп жатыр қазір байқасаңыз қалада ә, мен өз соңғы кезде байқап жүрмін мына аллеяда стадиондарда жаяу жүрген таңертең тұрып алып үлкен кісілер пенсияға шыққан зейнеткер апамызбен аталарымыз қазір көбейді дос, дос. бұрындары үйден шықпай жағы шайын ішіп кемпірнің жанында отыратын аталарымыз қазір тоқтамай расында таң атпай сағат бестен бастап жастармен жарысып дегенде иә рас ол өте <laughs> жақсы содан кейін мен байқағаным жастар кешкі жақын көбінесе осы стадиондарда жаңағы ойнап доптарын ойнап ө, волейболын ойнап немесе басқа да тренажерный залдарға барып жатады жаттығу залдарына енді әрине бұл да мынау насихаттың ақпараттандырудың арқасында деп білем. әрине енді дегенмен де ә, осы жерде қаржыландыру мәселесі мысалы сіз айтып отырсыз сіздерде ә, дәрігерлер бар Валиологтар бар психолог бар мысалы айтып отырсыз сонымен бірге мен білемін сіздерде дос жастар орталығы бар ғой жастардың барып ө, кездесетін жаңағы медициналық тұрғыда профилактикалық неде тексеруден өтетін О, сол жөнінде содан кейін бұларды қаржыландыру мәселесі қайдан аласыздар үкіметтен мемлекеттен бар ма мысалы иә әрине қаржыландыру мәселесі үкімет тарапынан беріледі жыл сайын жалпы 2009 жылдан бері республикалық трансферттер деген қаржыдан осы салауатты өмір салтын қалыптастыру насихаттау қызметіне жыл сайын қаржы бөлінеді ол жағы на общих основаниях дейді тендерде қатысып сол жағы лицензиясы бар өзінің жаңағы тәжірибесі бар ә, кез келген ә, кез емес ә, яғни нақты тәжірибесі бар лицензиясы бар ә, толықтай мамандандырылған толықтай ә, жаңағы құрал жабдықтармен жабдықталған мекеме ғана қатыса алады әрине және осы тендерларға на общих основаниях қатысып осындайұтып ә, жыл сайын бұйырса иә ұтып жатырмыз бұл Әм... әлеуметтік ә, социальный дейді ғой әлеуметтік Ө, жобалар ғойәұйыасыры бұл ә, біздің жоба ә, салауатты өмір салтын қалыптастыру қызметі ә, мемлекеттік сатып алуда қатысады ал әлеуметтік жобалар дегеніміз ол жағы мүкіметтік ә, емес ұйымдар сіздер мен бірлесіп жұмыс істейтін ә... ә, ә... сіздермен бірлесіп yeah, yeah, жұмыс істейді ғой ол кісі жұмыс жасайды ал енді ә, жақсы облыс орталығында сіздер жұмыс жасаватырсыздар тек, тек қана енді бұл салауатты өмір салтымен тек қана қаланың адамдары емес ауылды олармен қалай жұмыс жасаватырсыздар ол жерде өздеріңіздің адамдарыңыз бар ма мысалы мамандар жаңағы мен басында айтып кеттім ғой басты мақсат осы орталықтарды сатып алу кезінде басты мақсат сол кадрларды сақтап қалу сол бұрынғы тәжірибелі тәжірибені жалғастыру және де ә, наработанные связь дейді ғой байланыстарды жоғалтпау ә, осы тарапынан біз ә, осы біздің алматы облысын айтатын болсақ ә, жаңағы он жеті қаламен он ә, жеті аудан мен қала деңгейіндегі медицина ұйымдарында өзіміздің бұрынғы мамандар кадрлар бар олар жаңағы медицина ұйымдарының құрылымында жұмысістейді жұмыс бірақ біз олармен келісім шарт түрде келісім шарт жасап олармен тікелей қарым қатынасжақсы асима қызы, сіздердің атқаратын жұмыстарыңыз толығырақ айтып өтсеңіз акциялар өткізесіздер халық бұқара мысалы көп шоғырланған Ә, адамдар көп жетін, орындарда жиі боласыздар мекемелермен келісім ша, шарт арқылы жасайсыздар қазіргі уақытта мысалы әр түрлі акциялар бар сіздерде мынау денсаулық фестивалі деп айтамыз түрлі ауруларға қарсы мысалы туберкулез күніне қан қысымына ба байланысты ал енді жасыратыны жоқ енді өзіміз қазір басымыздан өткеріп жатқан карантин кезіндегі мынау ковид жұқпасына індеттің алдын алу алы үшін қандай жұмыстар шаралар жасалды биылғы жылы біз өз тарапымыздан мемлекеттік қаржыдан бөлек өз қаржыларымыздан осы індет кезінде бейнеролик дайындап аудио бейнероликтер дайындап осы жетісу телеканалында және русское радио русское радио азия радиосында осы шығарылым болған осы бейнероликтердің соған қоса біз осы індет бойынша үн ә, парақтар мен плакаттар дайындап ә, біздің мамандар осы плакаттарды мысалы талдықорғанда алатын болсақ талдықорған қаласының жаңағы внутригородской маршрут дейді ғой сол автобустарда жаңағы қалінее иә орналастырылды жалпы бұл біз... ақпараттандыру мәселесі. мәсс дәрігерлік ә, кеңес бой, бойынша mm -hmm. қалай енді сіздердің жаңаы мамандарыңыз жұмыс жасай ма mm -hmm. мысалы психологтарыңыз бар екен жа, жастармен жұмыс істеу қазір енді ә, мен естіп жатырмын көбінесе бізге енді көп дәрігерлер келеді ол провизорлық орталықтан тікелей осы науқастармен жұмыс жасап жатқан адамдарда оның ішінде көбінесе мені жастар мына жас 20 жастағы он тоғыз жастағы жас қыз балалар ыыы жасөспірімдер осы аурумен ауырған кезде оларда психологиялық дағдарысқа түсіп жатыр дейді мысалы кейбір балалар дұрыс қабылдамайды бұл жұқпаның сондай ә, күрделілігін оның салмақты екендігін ә, кейбір жастар дұрыс қабылдамайды мен неге бұл аурумен ауырдым немесе мен бір күн екі күннен кейін мен үйіме қайтам деп психологиялық дағдарысқа түсіп жатқандар бар тек қана жастар емес үлкендердің арасында ұм. да олармен қалай жұмыс істеуге болады жалпы қандай бей... кеңес айтасыз өзіңіз иә жұмыс қазір жұмыс жұмысымызға тоқталатын болсақ осы орайда иә жаңағы биылғы кезінде иә карантин кезінде биылғы жылы барлық жұмыс онлайн форматқа көшірілді қашықтықтан оқыту қашықтан ұйымдастырып жаңағы семинарларымыз болсын лекцияларымыз болсын викториналарымыз болсын тіпті спорттық шаралардың өздері қашықтықтан өткізілді яғни алдын ала біз жаңағы әлеуметтік желілер арқылы хабарласып отырамыз да жаңағы ұйымдасқан жаңағы подписчики дейді ғой солар арасында жұмсү жұмыс жүргізіп және де қазір өте әйгілі көптеген шаралар өткізілді Әліне бұл ә, шаралар жаңағы білім басқармасының жаңағы жергілікті деңгейдегі білім орталықтарының сүйемелдеуімен солардың тікелей көмегімен ұйымдастырылып өткізілді және де осыған орай біз биылғы жылы осы карантин кезінде асфендияров атындағы медициналық университетінің Ә, жетекші мамандарын қатыстыру арқылы ол жаңағы нутрициолог бар жаңағы тамақтану жөніндегі одан кейін ә, ә, психология кафедрасының жетекші мамандарымен ә, семинарлар өткіздік оған жағы өзіміздің айтып кеткендей он жеті қа, аудан мен үш қала өзіміздің қызметкерлер қатысты яғни онлайн онлайн форматта осы кезде халыққа қандай көмек көрсету керек ә, қандай да жағынан жаңағы қандай кеңестер беру керек жағынан үй е... жағдайында қалай өзіне ұстау керек деген сияқты иә yeah, yeah. иә енді жалпы айтатын болсақ кез, ә, қазір өте көп мағлұматтар бар ғой әлеуметтік желілер өте толып тұр ә, біз ә, ең басты ә, жаңағы адамдарға айтатынымыз кез келген ақпаратқа сыни өзбен қарау керек ақпараттар көп бірақ оның қайсысы дәлелденген және қандай мақсатпен берілгенін оны да білу керек то есть жаңағы критическое мышление адамдарды неге түсіретін әлгі сергелі, дағдарысқа немесе бірін бірі алып қашпа әңгіме мысалы бүйту керек екен мына біздің біз өзі елтегіш халықпыз ғой бірден анау сөйтіп жатыр екен ойбай осылай мынандай жасау керек екен немесе тамақтың алдында алғашқы айларда болды ғой үйге келген күйеуіне жүз грамм ішкізіп мынау сені коронавирустан сақтайды екен алдын алу керек екен деген әңгімелер оны да жасаған адамдар көзіміз көрді мысалы иә yeah. сондай тіпті анау желіге салып жіберетіндер де болды ғой иә yeah, өздерінше бір әдістеме көрсі, yeah. әдістеме ретінде осыны пайдаланыңыздар деп бірақ тек қана мұндай жағдай емес кез келген ауру адам кез келген адам ә, дәрігерге барған кезде де мысалы он адамның онына да бірдей ем бермейді оның әр адамның өзінің жеке жаңағы физиологиялық құрылымына байланысты психологиялық құрылымына байланыс, жалпы генетикалық етикал... өзі... құрылымына байланысты жекешелендірілген өзіне жаңағы өзіне оңтайлы болатын жаңағы ә, нұсқаулар береді сондықтан да тіпті осындай әлеуметтік желілерде берілетін ә, нұсқаулар біреуге көмектессе екен деп қалғандарына көмектеседі дегеннің ә, сенімі жоқ ол бірдеңіз, одан кейін ә, әр қашанда кез келген мағлұматты оқыған кезде оның источник дейді ғой источнигіне қарау керек дерек көзіне дерек көзіне қарау керек қаншалықты ол дәлелді нәрсе екен. Ә... оның соңы неге апарып соңы да ең бастысы соңы неге апаратын. сондықтан да біз айтамыз салауатты өмір салтын ұстану жалпы өмір салтын дұрыс ә, бағытқа аудару бұл аурудың алдын алуға мүмкіндік береді өйткені ауруды емдегенше өзіміз білеміз бізе, алдын, алу. Ал, алдын алу оңай деген енді ол жаттанды нәрсе бәрі де біледі сондықтан да сал, ә, бүгінгі күні мысалы өз, өздеріңізде өздеріңіз байқаған шығарсыздар осы салауатты өмір салтын ұстанған жаңағы дұрыс тамақтанып ыыы ә, ә, режимін дұрыс сақтаған адамдар дене белсенділігімен айналысатын адамдар жаңағы мінез құлық қауіп қатер факторларына тәуелсіз яғни темекі шегушілікпен алкогольге тәуелсіз адамдар жаңағы дене семіздігі төмен адамдар иә осындай жалпы көмір, өмірге позитивті қарайтын адамдардың осы инфекцияға инфекциямен ауру ауырған күннің өзінде жеңіл формада өткені ол да белгілі сондықтан да әр қашанда осы салауатты өмір салтын ұстану керек керек маңызды пайдалы емес дегенше ауырмайтын жол ізде дейді ә, ол біріншіден сіздің ә, сөзіңізге әрине қосыламын ә, дегенмен де жалпы айтады ғой мынау біріккен денсаулық сақтау ұйымы ә, денсаулық сақтау ұйымының деректеріне қаратын болсақ кез келген адамның денсаулығы біз айтамыз ғой дәрігерге байланысты дәрігер қолымызда қалтамызда ақшамыз болса бәрін денсаулықта сатып аламыз дейтінбіз қазір кешіріңіз уақыт көрсетіп жатыр дәлелдеп жатыр сенің қалтаңда ақшаң бар ма жоқ па мәселе ондай емес Үху. сен дәрігерге тәуелдісің тіпті үйден ем алып жатқан адамдардың да жағдайы белгілі болып жатыр осы ө, осы кезде кез келген адамның денсаулығы өзінің өзіне байланысты 55 пайыз адамның өзіне байланысты қалған жаңағы он медицинаға 10 өте, 15% экология жиырма генетика сияқты иә иә осы жерде ең басты мәселе тағы да айтатын сіз жаңа айтып кеткендей елу бес пайыз біздің қолымызда ол өмір салтымызда салауатты өмір салтын ұстануды ы ә, дәріптеу ешқашанда кеш емес ерте емес кез келген жастан бастауға болады әрине о, бұл жаңағы доказательная да медицина ол баяғыда дәлелденген өмір салтына елу пайыз байл... ә, денсаулығымыз осы өмір салтына байланысты екені дәлелденген Үху. біз ә, кешіріңіз мен ұмытып кетіппін ә, біз тікелей эфирдегі ә, нөміріміздің телефоны бірақ дегенмен де ә, телеэкранда бар ғой ә, қадірменді көрермен ә, біз тікелей эфирдеміз байланысымыздың телефоны сегіз жетпіс екі қырық он жеті елу жеті егер біздің бүгінгі қонағымызға қояр сұрақтарыңыз болса салауатты өмір салтын қалай жасаймыз неден бастау керек деген сұрақтарыңыз болса қоя берулеріңізге болады әсима сапарбекқызы енді сіз көп жылдан бері осы салада қызмет істеп жүрсіз жұмыс жасап жатырсыз жастар қазір осыған қалай мойын бұрды деп ойлайсыз ба көзқарас қалай жастар жағына келсек енді үлкен азаматтар үлкен кісілер енді өздері денсаулықтың қадірін түсіне бастады ғой қазіргі біздің жастарымыздың көбі түсіне қоймаған сияқты мынау бір ә... айтамыз ғой күш қуат беретін мынау түрлі түрлі бір сусындар ішіп энергетикалық деп айтып жатамыз немесе осы насыбайын атып жатады жастар әсіресе байқап жүрмін не... мектеп жасындағы балалардың бұл әрине мүмкін қызығушылық болған шығар жалпы осындай жасөспірімдермен жұмыс қалай жүргізіліватыр сіздерде иә нақты деректер бар ма жаңа <coughs> енді жоғарыда айтып кеткен деректер ол осы дегенмен де төмендеді жаңағы темекі шегушілікте алкогольд тұтынуда нашақорлықта жалпы жас адамдар жастар олар ыіі жасы келген адамдар сияқты денсаулығына көп көңіл бөле бермейді ғой өйткені әлі организм жас сондықтан да бізге оны түсіндіру қажет Ертең ертеңгі күні сен қырықтан асқанда болашағың иә болашақта елуге келгенде жалпы сен қалай қартайғың келеді сау және жағы дене жаңағы белсенді адам ретінде қартайғың келе ме жоқ төсекте жатып сал болып ыы жақындарыңа ауырлық тигізіп солай масыл болмай иә масыл болғың ол бірденіз. одан кейін көп нәрсе отбасына байланысты көп емес тәрбиеге байланысты, тәрбеге байланысты. Ә, егер ә, жағы ағылшындарда бір мәтел бар ғой ә, баланды балаңды балаңды тәрбиелеме өзіңді тәрбиеле өйткені ол сен балаң бәрібір бірде өзіңе ұқсайтын болады деп ата ана не істесеаты біз айтамыз бірақ айтқанмен бірге біздің жаңа действие дейді ғой ыы іс қимылымызға қарайды олар соны қайталайды сондықтан да ең бірінші ол отбасынан басталады отбасында уақытында тамақ ішіп үнемі түрде жаңағы свежий дейді ғой жаңжаңа тамақ туралы айтамын да дер кезінде тамақ ішіп жаңағы жаңа пісірілген тағамдарды ішсе Қалдан, ол жаңағы культуру мәдениетке айланса, одан кейін жаңағ жаңа сіз айтып кеткендей далада серуендеу отпасық отбасылық мерекелерде жаңа дене белсенділігінің сыртқа шығып, тауға шығып тіпті әкесі бала аулайтын болса бала шағасы бірге жанында жүрсе yeah, yeah. мысалы мен өзі байқаймын осы біздің қарагөз қазақ ұ, өзіміздің қандастарымыздан басқа өзге ұлт өкілдерін көп байқаймын көбі тауға шыққан жақсы көреді демалыс серуендегі демалыста тіпті болмаса айына бір рет міндетті түрде шығып тұрады дұрыс айтасыз отбасыменен отбасы. бұл ә, демалыс мәдениетіне үйдегі отбасының ә, мәдени ә, жаңағы балаларды да соған үйрету ә, культура дейміз ғой мысалы ә. отбасындағы ә, демалысын өткізетін жағы. Дағ, неге дағ, дағдыға айналып кетеді мысалы yeah. әдетке ал біздің отбасылар мысалы көбінесе мерекелік жағы, выходы дейді ой, мерекелік ну мерекені атағанда көбінесе жағы, пати фуд сияқты ну фастфуд орталықтарына барып сөйтіп жаңағы мерекелік ө... дастархан ме? Дастар жасайды соның өзі мәденет қой мысалы керсінше таза ауаға шығып Жағы өзің табиғи натуральный тағамдарын алып таза ауаға шығып әртүрлі іс ойындарын ойнап сондай форматта өткізсе ол балаға ә, жағы ыыы жаңағы сы сол ғады, бала да? ә, ертеңгі күні өзінің отбасына соны жасайды дейсіз ғой иә yeah, өзінің отбасына жалпы өмірге көз өмірге өзіне деген жауапкершілігі де осылай қалыптасады ғой ә, оның орнына жоқ біздің ата аналар көбінесе жаңа айтып кеткендей фаст фудқа апарып сол жерде тамақтандырып кока колалар соны шығарыпкәдімгідей мерекелік традиция дейді ғой әдет ғұрыпқа айналдырады сол дұрыс емес енді әсима сапарбекқызы біздің эфирдегі уақытымыз тәмамдалып қалды енді өзіңіз салауатты өмір салтын ұйымдастырушылардың бірі соларды қалыптастырушылардың бірі ретінде маман ретінде ә, біздің көрермендерімізге өзіңіздің айтар кеңесіңіз мен айтпаймын сізді дәрігер деп -үм. жалпы осы салада жүргеннен сіз дәрігерлермен қатар жұмыс жасап жатырсыз осы орайда өзіңіздің қорытынды сөзіңіз қандай кеңес берер едіңіз жалпы тұрғын ретінде адам ретінде мысалы енді ә, бәрімізге бәрімізде өз қолымызда денсаулығымыз да өз қолымызда әрине бұл жерде ә, жалпы денсаулық сақтаумен нығайтуға келетін болсақ бұл жерде мемлекет жұмыс беруші және әр адамның өзінің ә, жеке ә, жауапкершілігі болу керек және ынтымақтастығы болу керек ол бәрімізге де керек ә, мен сау болсам өзіме жақсы менің жұмыс берушіме жақсы мемлекетке де жақсы яғни кез келген мемлекеттің ә, ә, показатель -э, экономического благосостояния дейді ғой экономикалық өсуіне байланысты ә, өсуінің ә, ең бірінші ең бірден бір көрсеткіші ол адам денсаулығы адам өмір сапасының өмір, адам өмірінің сапасы сондықтан да ә, тіпті мысалы жұмыс орындарында иә жұмыс беруші Ә, адамға тек қана құрал ретінде қарамай инвестиция түрінде қарау керек Элементарна жағы жұмысында ұм, артериялық ә, гипн артериялық ә, ә, қысымды өлшеп тұратын аппараты болса иә кез әлің, әлің мек келген мекеме кез мекемеде ол болу керек кез келген мекемеде доступность к чистой воде дейді ғой таза су краннан емес таза суға ә, доступность болса Қол қолжетімділік болса осындай қарапайым шаралар одан кейін кез келген мекеме кез келген ұжымда өндірістік гимнастика дейді мысалы жұмысқа келе салып сағат тоғызда келсең 10 минуттық как минимум жаңағы жаттығулар жасаса ол адамды сергітіп жұмысқа қабіеттілікті қабілеттілікті мысалы береді жаттығу орындарын да жасауға боладыбола болады, болады. тренажерный зал қазір екінің бірінің қолында тіпті үйлерінде де бар адамдардың yeah. мысалы сондай сондай ұйымдастырып отырса дейсіз ғой тренажерный yeah. зал сияқты иә yeah, yeah ол да айтып тұр ғой жаңағы в конечном результате одан бәрі де ұтады адам да ұтады жұмыс беруші де ұтады мемлекет мемлекет те ұтады сондықтан да ортақ жауапкершілік болу керек сондықтан да енді біздің халқымызға тағы да айтатынымыз салауатты өмір ұстаныңыздар ол сіздің болашақ болашақта бақытты толыққанды өмір сүрудің кепілі оны бүгінгі күн дәлелдеп отыр қомырлы ғұмырлы болуы адамның жасының ұзаруы да yeah. осыған байланысты деп рахмет жалпы енді індет деп айтып бүгін ғой мысалы коронавирус кезіндегі адамдар өздерін қалай ұстау керек жаңағы психолог жаңа басында біз ортасын айтып кеттік қой осыған бір екі ауыз айтып өтсеңіз енді үндетке байланысты ең бастысы и білемін жақында өзіңізде осы үндетті ауырып осы бір жеті болды қалай өзіңіздің қалай өзіңіз сезіндіңіз сізде бойыңызда қорқыныш болды ма мысалы ә, жалпы мен жаңағы жеңіл формада дейді жеңіл формада өттім өйткені салауатты өмір салтын ұстанаймын өйткені ең бастысы дұрыс тамақтанамын дене белсенділігімен айналысамын енді бір ыіі күнделікті жүгіремін деп айтпаймын бірақ та мен жұмыс орнына жаяу барып жаяу келемін ол қарабұлақтан ба Талық жоқ қа? жоқ мысалы мен күніне енді жаңағы таксиге жеткенше мысалы көлікке жеткенше мен барарда жарты сағат қайтарда жарты сағат жаяу жүремін ал кез келген адамға кем дегенде жарты сағаттық дене белсенділігімен айналысу керек ол бір жүру керек жүру дұрыс тамақтану дене белсенділігі зиянды әдеттерге әуестенбеу дұрыс ұйықтау жаңағы семіздіктің алдын алу сияқты осындай шараларды қолдансаңыз көптеген аурулардың алдын алуға болады және қанша күн ауырдыңыз мен жаңағы он күндей ауырдым бірақ жаңағы самоизоляция дейді оны он төрт күннен де да асырып үйде болдым жалпы карантинезде отбасында ешкімде бол отбасында ғандаш? жоқ біз үш адам тұрамыз екеуміз ауырдық біреуіміз біре ә, подозреваем бессимптомно бі өткізді деп ойлаймыз жақсы ауырмаңыз Әқті. жалпы ауырмайық қадірменді теледар көрермендері бүгін біздің студиямыздың қонағы болған қоғамдық денсаулық сақтау институтының атқарушы директоры қуандықова Сапарбек қызы. сапарбекқызы асима сапарбекқызы сізге көп рахмет мынау аптаның дүйсенбісінде жұмысыңыз тастап бізге келіп ә, жақсы ә, пайдалы мағлұматтар бердіңіз сондықтан сізге көп рахмет айтамыз жұмыстарыңызға табыс тілейміз рахмет қадірменді көрімендері көрермендері осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды алдағы сәрсенбі күні эфирде кездескенше сау саламатта болыңыздар